Ордабасылық дәрігерлердің де жұмыстары қазір қауырт. Дертке шалдыққандар қатары бұл аймақта да аз кездескен жоқ. Әйтсе де ондай науқастар білікті дәрігерлер арқасында ем алып дерттерінен айығуда. Осы мақсатта мекеме жанындағы ескі аурухана ғимараты толық жөндеуден өтіп санитарлық-эпидемиологиялық талаптарға сай жабдықталды. Барлық жағдай жасалған мекемеде қазір дәрігерлер науқасқа шалдыққандарды емдеу мен халыққа вакцина салуда тындырымды тірліктер атқаруда. Әрине, қажетті жабдықтар жетеді. Жағдай бар деп ешқашан тоқ мейілсуге болмайды. Өйткен індет босаңсуды көтермейді. Жасаратын жоқ, соңғы уақыттарда дертке шалдыққандар қатары қайда да болсын күрт артуда. Бұл сақтық шараларын сақтамаудан болып отырған жайт. Ал оның бірден бір емі вакцина алу. Өйткені бүкіл әлемді қауіп уысында ұстап отырған дертке ешқайсымызда енжар қарауымызға болмайды, дейді мамандар. Аудан халқына жалпы салдыру керек 35706 адам жасақтағанбыз тізімін. Сол 35706 адамның бүгінгі таңда 68% салдырып отыр. Ол коллективный иммунитет кем дегенде 80-90% болған кезде коллективный иммунитет пайда болып, аудан халқының ауруы азаяды. Осы ауданның халқын, жалпы Қазақстан халқын осы вакцинаны толық алуға шақырамын. Әлде болса да кеш емес. Дегенмен қазір тұрғындар арасында түсіністік танытып, бұл мәселе бойынша қажетті вакцинасын алып жатқандар да жетерлік. Қазір халық алып қашпа әңгімеге емес, мамандар кеңесіне сүйенуде. Соның негізінде мұнда келіп, екпе қабылдап жатқандар қатары да арта түсуде. Өз еркіммен келіп отырмын. Вакцина салдыру әркімнің міндеті. Салдырған дұрыс. Өйткені басқа елдерде көп жерде вакцина жетіп жатыр. Қайтаға бізде бәрі жетіп тұр. Салдырыңыздар, ауырмаңыздар, денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Бәріміз вакцина салдырсақ, ауруды оңай жеңеміз. Сол үшін барлықтарыңызды вакцина салдыруға шақырамын. Ордабасы аудандық ауруханасында вакцина салдырушылар үшін барлық жағдай жасалған. Мәселен, аурухананың екінші қабатындағы арнайы осындай бөлмелер әзірленген. Сондай-ақ осы екінші қабаттың бір бұрышында бірінші этапты, ал екінші бұрышында екінші этапты салдырушылар үшін арнайы бөлме әзірленген. Дәрігерлердің жұмысы қашанда және қайта да жеңіл болған емес. Алайда қазіргідей уақытта ол тіптен қиындай түскен. Әйтсе де өз міндеттеріне берілген мамандар мұнда жетерлік. Солардың бірі жан сақтау бөлімінің дәрігері Ғалымжан Тастемиров. Қазіргі науқастардың көбеюі өте көп болып жатыр. Именно коронавирустың инфекцияның жайына байланысты. Қазіргі таңда біз госпитальдық емде өте көп науқастар жатыр. Ол науқастардың арасында именно тыныс алу аппаратымен жатқандар да көп. Халықтың арасында түсініспеушілік болып отыр. Енді соны бізді қазіргі екпеге көңіл бөлсек, алдын алу мақсатында. Инфекцияның алдын алу мақсаты тек қана екпе арқылы болып отыр қазіргі. Дәрігер Ғалымжан Тастемиров елімізде індет жайлап төтенше жағдай жарияланған тұстан бері бел шешпей қызмет атқарып келеді. Ал мұндай мамандар бұл мекемеде көптеп саналады. Олар дертке шалдыққан науқастарды емдеу ісінде бар тәжірибелері мен біліктіліктерін танытуда. Ордабасы ауданынан Мұхтар Атабек, Мұрат Адинаев, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.